Үйіңізге яқшылық эфирде Ноғай Бөліктің ертектегі беру буын сізді таныстырғымыз келеді ған адем кеспісі бойынша тыс врачы, киіз басудың ұстасы, Қырым Ноғайы Элмаз Аппазова. Көп болмай ол Қобан Ноғайларын еоқлап, Ноғай Даусы газетадың редакциясында озған төгірік спрада икон ауасылық пын ортақшылық етті. Мен бұ ерді яшалмадым, яслығыма той алмадым, ватаныма асырет болдым, эй, гөзел Қырым. Язалануға ұшырағанан себеп, копилларының бойында Қырым татарлары, Қырым ноғайлары өз еліне, ватанына асырет болып, ят топырақларда яшадылар. Солардың арасында Элмаз Аппазовадың да ата-бабалары. Элмаз Яймашуақ Самарқандта туған, Ташкенттің Табиат университетін бітірген. Ама ерлі мүлет қайдай юқ болса да, Өзбекистанға язаланған Қырым татарлар ем Қырым ноғайлар өз юртын күседілер. Сөйтіп, 1995 жылда Элмаз Аппазовадың айелі өз юртына қайтып, яңы яшау құрып, аяқ үстіне тұрып басладылар. Алыштадан ескен елі өзіме Өскенімге көз яшым түшті Мен бұл ерде яша алмадым Яшлығыма тоя алмадым Ватаныма хасрет болдым Ей гүзел Қырым Мен бұл ерде яша алмадым Яшлығыма тоя алмадым, ватаныма хасрет болдым, ей гүзел Қырым. Элмаз Аппазова врач болып әрекетлейді. Баленші йыллар ятелді яшаған қырымлар өз маданиятын, дынын, тілін сақлауға бары күш болымлығын саладылар. Элмаз солардың арасында. Қысқайықлыдың баленше қызықсынуларының арасында алтын еппен тігу, киіз басу, оны өрнеклеу болады. Бұ өнер арқалы мен ойымды, сезімлерімді білдіремен дейді Элмаз. Әуелде ар ноғай үйде киіз басқанлар. Өрнекленген киізді іргеге ілгенлер, үй ішінде ерге төсенлер. Бұнлерде киіз өнері Қырымда яңыдан өрленеді. Қол ұстасы Элмаз киізден намазлықлар, бүрклер, қалпақлар, фейслер етеді. Айтпаға қысқайықлы Қырым татарларының 19-шы өмірдегі намазлықларын яңғыртқан. Диван қызының көңіл сырын ача. Келінлер, ярелеріне севгі толы сатырларыны киев ұчқұрлары ұстыне алтын еплермен язғанлар. Бешік ортысы ұстындекі нағыш, тонғу чевлят, ие жанмен бекленілгеніні білдіре. Пару-пару ұйылдыраған бала көзлері, яш ана нағышлаған зингін елджиярларыны мирақнен үгірене. Вақыт кетше, тағдырлер кітабы тоқталмай языла. Қорантаның Үлкен қызы иншанланды. Демек, Аллах ризасы іле Құран қапының орнегінде Эсас омыр йолы. Несілер девамы белгілене. Бөйлелікле асырлар кече. Инжейіплернен, бинлернен сөзлер басмаға басыла. Мен өзімні жоқ бақытлы инсан саям. Чүнке әждатларымның йолыны ве милли нағышының ән-әнелеріна девам етем. Аллахтан істегім будыр. Туған ватанымызда
Азиз халқыма тынчылық, амандылық бер. Құранталарымыз сағлам, муабет, вечок балалы олсынлар. Көп болмай Елмаз Апазова Кобан ноғайларын йоқлап, Ноғай дауысы газетадың редакциясында озған йолықыста қатынасты. Сол күн мұнда сыйлық қонақпан Распаға баспа министерствадың бөлік басшысы Асхат Карасов, Қарашай Жеркеш Республикадың сыйлы суретшісі Кошалез Арманбетов, яс суретші Ислам Курманов, баспа амалылардың МТ-телевидениедің журналистлері ортақшылық еттілер. Енді Ноғай дауысы газетадың бас редакторы Алтынай Атуова ашып, қонаққа хошлау сөзлерін білдірді. Бізде редакцияда әдетімізде төгірек столлар бар. Төгірек стол, біз со төгірек столларда сөйлейміз, мәселелерді шешеміз, өзіміздің ойларымызбен бөлісеміз. Міне бүгінде біздің төгірек столымыздың несі, аты, еді төгірек столды бағыслаймыз. Біз халық өнершілікпен өзінің яшауын байлаған әдемлермен. Міне сондай әдемдер міне бізде бүгін қонақта. Йолығыста йылғанлар бірі-бірімен юық танысып, мүлет маданиятты сақлауға, ата-бабалардан келген өнер, киіз басу әдетлерді янландыру амаллар ақында сөз көтерділер. Всегда очень рады видеть братские народы нам, и это не только нагайцам, я думаю, всем народам Карачаево-Черкесии. Біздің юртқа келгеніңізге бек сүйінеміз. Сіздің баслауларыңыз татымлықты беркітуге, байланысларды түзуге икон себебін тидірейік деп ойлаймын. Тез арадан біз сізді республикамызда өз выставкаңызбен сақлаймыз. Біз сізбен былтыр таныстық, танысқанымызға бек күйзелеміз, сүйінеміз, қуанамыз. Ноғай айтқандай не десе біз қайтайтайым көп өмірлік тарихы болған мүлетпіз. Орта өмірлердің басынан алып, ноғайлар Евразия кеңілігінде өз егітлерімен, өз өнерлік ұсталықларымен, яратушылығымен бек кең танылған халық. Сөйткенде, бүгінде де Аллаға шүкір тамырларымыз бар қайырды де, Аштарханнан алып Қырым Республиканында дейін кең яйылған ноғай шөйлерінде біздің халқымыз яшайды. Міне сіз сол ұсталардың бірісі бүгінге Қобанға келіп тұрсыз. Арбатында сосы жолығушыларымыз біздің беркіп барғанын сағынамын. Сіз бізге келіңіз, біз сізге барайық. Қайдам сосындай выставкалар етіп, міне өнершілеріміз бар, жазушыларымыз бар, қайдам журналистеріміз, әлімдеріміз бар дегендей. Ұсталарымыз көп Аллаға шүкір, біз аз санды халық болсақ та, өз өнерлігімізбен айтылған халықпыз. Терекли мектебі, такой центр есть, нельзя сказать, что это просто книжная лавка, это настоящий центр культуры, ядро. Асият Колакаева, да, она является ее хозяйкой, руководительницей, и она меня познакомила с вашим войлочным мастерством, я сразу прям влюбилась, орнаменты меня заинтересовали, и вот она представила вот эту вот книгу, которая с большим удовольствием в нескольких экземплярах привезла в Крым, дала нашему руководителю творческого объединения. И хочу похвастаться, что вот на предстоящей выставке одна наша мастерица, основываясь на этих орнаментах, представит панно. Так что приезжайте, мы вас с удовольствием познакомим. Ноғай өрнек өнері деген кітаптағы өрнеклерге негізленіп, Елмаз Апазова Ноғайдың кезлеріндегі өрнеклерді табақларға, тепшеклерге көшірмеге ой еткен. Елбетте, бұқылықты мен ялғыз бажарып болмаймын. Ярдамшыларым бар дейді қысқайы. Гуль – это роза, раскрывшаяся, да? Это бадемчик, знак молодой девушки. Гуль – это знак замужней женщины уже. Гвоздика – это знак человека в преклонном возрасте. Такие капельки – это берекет. Вот. Вот эта тарелочка называется дувалык. Вот, например, это имеет название «свет знаний». Линии – это бордюры. И постарались все эти орнаменты вписать в круг, то, что налагалось как бы на прямоугольные ковры, да, вот вписали в круг. Автор орнамента, наш очень известный художник, он настоятельно рекомендовал, как он это называет, привнести воздух
потому что степи — это просторы, это цветение, это передвижение воздуха прозрачного, это огромное звездное небо. Ноғайдың белгілі суретшісі, сыңар мүсіншісі Қошәлі Зарманбетов келген қодаққа ноғай өрнеклердің манесі, түсілері, не затты білдіреді деген ақынды толы хабар берді. Оларды бар сакральны деген айтқан түсілер, түс, бояқлар. Ноғайларды, өрнеклерді, сіз айттыңыз, төменді ақ барлы, о бізді қамақлара ұқсайды. Жүргенде ақ түс неге десе әру, ақ түстен басынады яшаудың тазалығы, сонша ақты болған әру. Осын керек жасыл түс, көк түс, қызыл түс. Неге десе бізде ноғайларды болған қайырда тұрамыз біз, сонда түсі болған. Ақ ноғай деп не үшін еді? Бұл қыслық бет, суық бетті. Сонымен түсі ақ, бояқ яқтан. Астрахан беттілері қызыл, Дағыстан беттілері де ясыл. Ол сонымен де білінеді бояқлар. Мен оны өзімден айтпайым. Бізді болған бек күшілі суретші, мен оның янды жүрген бала болып, сыражының батырыпты, еліне тілі осын жатқан ері. Оны маға бәрекет айтытам болған. Мұсакаев шағаған бұл өрнектен кітаптілерді, бәрі өрнектілерді бар. Өзі ена маған бәрінде. Сау болсын сол шағарғанына. Сонша сізге көрі онда бұл не яғынан бағалы өрнектер, бұл бұрынғы біз өрнектер. Яс суретші Ислам Курманов болса, Илған Ларман сүйінішімен бөлісті. Ол YouTube-та «Естелік есте яшайды» деп канал ашқан. Онда ноғайдың әуелгісі мен байланыслы көп хабарлар бар, деді ол. Біздің ноғай халық бұрынғы адамдар, ноғайлар халық. Көптен келетір адамдар. Сөз атты өтпей керек. Арнамент болсын, біздің суретлерді көрсетпей керек. Войлық болсын, соны өтпей керек. Қалдырма керекті оны. Етілген затты өтпей керек. Бар болған болса да соны бастанай кетіп, халық көрсін деп. Мен мұны өзім суретуші, өзім жүремін. Музейлерді неді жүрем қадырып қарап, біздің ноғай мүлетті неді қарайым қалай кеймілері болған деп. Өзім қолымның келген затты етемін. Ару етем деп айтып болмайым, мақтанмайым, просто еткен затым деп етемін. Бір зат болар деп ойлайым, біздің халқымызға бір зат қалар деп, біздің басымызға, біздің балаларымызға есімізде қалар. Сондай құлық етемін. Ондай өрнеклерді кішкей баладан мен көргенмен, тепшек сынып, нетіп, мына өрнеклер соны есіңе келеді. Сондай өрнеклер болған, ондай өрнеклер дейтіні. Ендіксі яңыдан мұтылған еді, яңыдан бастадыңыз, соқылыңызды етіп, соқылыңыз өр барып, бүгінгі сөйлеген сөздер бос кетпей, алдыда түркі әру кетімсілер болғандай Аллах әтсін. Бұрынғыдан келген ұсталықларды сақылап, келек арқаларға да оны көшірген зат, бек әру зат деп білемін. Елмаз, сізге сау болыңыз деп айтамын, мұны деп. Міне ноғайдың өрнегімен сіз міне деп қарағанда түрлі үртларда ешайтан ноғайларды біріктірес сүйткенді ортақ байлығымыз, ортақ маданиятымыз әнді де көп өмірлер ешасын. Сонды әдемлер ақ ниетпен алып барадылар сонды кие істеді білемін. Елмаз Апазова «Чатырдақ» деген ямағатшылық біргуының, Қырым тарапы деген выставкалардың қатнасушысы болады. Өрнеклеу мен қызықсынуман байланыста қысқа яқлы, дайым да, елкезуде. Сүйтіп ол қапартып Алғар, Ингушетия, Дагестан, республикадың ноғай район йоқлап, киіз ұсталарыман айқасып, мастер-класслар озғарды. Сіз келеттен хабарды мен әлі бір имартта Алтынай Юнусовнамен сьомка болғанда есіткен едім.
алтынай суй тыпыр ая күйе болып дато көрік столға адамларды жимаға мұны яратушылық пен өнершілік пен қайырлы айтан адамларды жимаға шалысты әмелбетте енді сондай заманда біз біргеміз енді сондай заманда біз бір-бірімізді табамыз деп білемін мен мына Қырым енді Россиядың субъекті дегенде біз бек сүйіндік не десе мажалар енді жоқ Ноғайлар бес субъекті яшайтаны дейтанедлер алдын Россияда енді алты субъекті деп қатырып айтпа боламыз. Мен бір кере барғанмын тек Қырымға, ол біле болсаңыз сіздің бізім деп айтамыз белгілі Ирау Дилавер Османовтың мерекесіне барған едік. Сондай бір байрам еттілер бізге, сөйтіп бізді мына жоғары өлшемде жолықтылар, төбеміз аспанға етті. Онан мұталмайман еш Исмет Шейхзаде сізің суретшіңіз, әлім. Он ман расқанымызды, он ман тарихлық бірнеше цикл передачалар еткен едік біз. Мұндай айқаслар бек керек. Мұны сөйле, сіз көрсеткен нелерді, тепшеклерді қараймызды. О, мұна бізім байлық, бізім халықтың байлығы алдын кейзілерді еденді, тепшеклерді. Мұны асан айтқандай қайырды деп осын, тек болсын, тек өлмесін, тек оғалмасын. Сіздің мына эдитан затларыңыз Ноғай халқына, қайда мәдениетіне бек икон қосым. Міне, бүгін тепшіктерге қарап, прям сұқланамын, честно говоря. Міне, көп адамдар бізге мына жұртқа келсерде, міне, сувенир деп бір зат іздейлер. Акетпеге біздің жұртқа бренд такой, знаете? А мынау да бір Ноғайдың өзінше бренд, как бы. Любой адам зақтан кезін, тысқыралдан кезін сүйіп аляқ оды затларды. Сон үшін, мен пока білмен, сізің мұна затлар неге поток деп айтсам, салынған, или қайтып құры заказ бан етілемін, біреу тілесе етесіп, или қайтып, мұнда кейінлері, мен, например, сонды сорауым бар еді сізге. И қай мұны әдетан затларыңыз көп, и сізді адамдарға шейх деп айтылады. Может, сіз өзіңіздің ақшаларыңызға, қайдам өзіңіздің амалларыңызға қарлейсіз сол затлармен. Түрлі жерлерде боласыз, со басылған істеріңіз көтере өр барсын ия алла и әрдайымда қуанышқа келіңіз бұнда. Я как раз таки тот ребенок, который ползал на войлочном ковре. И это поистине не просто самобытно, это довольно-таки своеобразно. Другой дух, другое веяние, другое чувство. Крымские татары и мой народ, побратимы, не просто по языку, по религии, но еще и по тому, что мы пережили. Вот такие репрессии, такие лишения, 30-е годы, 40-е годы всех нас лишили много чего. Национальной самобытности многих лишили, много чего лишили, поэтому я считаю, благодаря таким, как вы, по крупице, даже если не прям восстановить, но хотя бы у нас есть возможность это не потерять. Чтобы мы могли хотя бы частичку того, что было, донести до следующих поколений. Йолығыстыңызында Ноғай дауысы газетадың Маметеке журналдың редакторлары Алтынай Атуова и Масан Найманов сыйлы қонаққа мүлет өнершілігін сақлау үшін бажаратаған ісіне мүсіреуін білдіріп, яқшы елді орап, разылық қатты ұзаттылар. Тереклі мектеп ауылынан Жамиля Аманбаева білім балады тербелайды деген республикалық конкурстың ең ұшысы деп танылды. Жамиля Ноғай ел балабауында Ноғай тілден дерсілерді үргістеді. Балабауларда Ноғай тілін сүйдіріп, тіл байлығын сақлаудың кәрін шеғетан тербелаушымын танысыяқыңыз. Оқып қараш, бұятлауды қалай үйренме болады? Күт-күт-күт деп ақтавып, шепелерін шақырды. Шақырды, емі санады. Бір, күн көзіндей сап-сары. Екі, көкшіл көктей ұспайы. Үш, қанаттарын тек мұры. Дөр, сақалы, емі ақбасылы. Бес, қызыл болқылы, кекелі, кішкейтайын тұрлалы. Бұятлауыда айтқан заманда балалар түсімен тауықты да біледі. Ағыкін, шипилерін түсімен санағында сары, көк, қанатлары тек мұры деген заманда олардың көз орша айтқанда зрительні да көреділер олар. И естілерінде қалады олардың мұры деген құба екені,
шипилерин санымын білген заманы 5-ке дейм. Бұ бізді сабақ 4-5 ясында балаларға санымын үйрет басылағанда сонымынды келісілі ярайды. Бармақлар санымын сүрет болмаған заманда бармақлар ма санымынды етеміз. Уяндылар бармақлар, тартылдылар, созылдылар, бір-бірісін сағынып, құшақласып алдылар, орынып сол құлыққа, қолқағысын көрділер. Кішкей кітаптың ішінде әрбір елдің шағына да ятлауыр бар. Күз ақында, қысы, язлы ақында, яз ақында балар не зат екенін көрсетеді. Зықырдады үргенде, қар ұшып қонды бетіме, қар ұслайым мен дегенде, елі қолдан сескенме, тымалақлап қар сені, қарлы қызды ясайым, төгірікке біз тұрып, ойын күлкі баслайық. Балаларын тіл байлығын ашар үшін ноғайша үйді әйелді баслап сөйліп баслау керек. Неге десе әйелдің келеді балалар орыс тіліне сөйліп, соға көрі мен тілеймін бізім аналарға, аталарға балаларын артынан келгенде де, амам орыс ноғайша сөйлеңіз, кей бөркіңді, кей бәпшіңді деп ноғайша айтсаңыз, бол деп ноғайша айтсаңыз, балалар тез аңлайдылар. Балы елдасылар, мен сізбен аманласаман, күдіңіз етіміз кет олсын, яқшылықпан қалыңыз.